Тұран ауданына қарасты Қазғұрт елді мекенінде сенбілік ұйымдастырылды. Эко акция аясында бір күнде 3000 көшет отырғызылды. Қаланың аумағын көгалдандыру және экологиялық жағдайды жақсарту мақсатында өткізілген тазалық жұмыстарына қала тұрғындары мен әкім аппаратының қызметкерлері қатысты. Егілген көшеттер күздік маусымға арналған. Барлығыда қаланың ауа райына жерсінетін ағаштар, айлан, үйеңкі және ясин сұрыптары арнайы таңдап алынған. Аудан әкімінің орынбасары Аманжол Бекболдың айтуынша, алдағы уақытта бұл көше бойы демалыс аймағына айналмақ. Осы жылы, ағымдағы жылы көшемізді асфальттап, тротуар салу жұмыстары жүргізілген. Осын көшенің бойын көріп тұрғанда абаттандыру жұмыстарының аясында тал егу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Барша аудан тұрғындары, белсенді жастар атсалысып жатыр. Барлығына алғысымызды білдіреміз. Мегаполистегі көше бойларын жасыл желекпен жайқалту жобасы қолға алынған. Қазір шаһарға жерсіну қиын. Қылқан жапырақты ағаш отырғызу тоқтатылған. Қазғұрт шағын ауданындағы бос жатқан аймақтар көгалдандырылуда. Аудан тұрғындары таза және жасыл орта құру жолында бір кісідей үлес қосып келеді. Қанша уақыттан бері сенбіліктер шығып жатыр. Сол акциясын бізде ұстанып, бүкіл халықты бірнеше аптадан бері, ерте көктемнен бері тоже осынысты алып жатырмыз. Бәрін бір қазықты бөліп-бөліп ұстағанбыз. Азанда бірінші 9-да шығып өз көшелерін сыпырады. Сосын арғай орта көшелерін шығып, орта көшелерін бәрін сыпырып, таза ұстап, мақсатымыз таза қалаға үлес қосу. Сенбілік барысында тазалық жұмыстары да қарқынды жүргізілді. Аудан бойынша 17 мыңнан астам тұрғын 32 бірлік арнайы техника жұмылдырыпты. Нәтижесінде ауданнан 382 тонна қоқыс шығарылған. Серғали Жарылқасыны, Рулан Рүстембов, Диана Әбләзиз, жаңалықтар.